өткен аптада ауданның мөрінде болып жатқан қандай өзгерістер, жаңалықтар бар? Соған байланысты одан бастап жүрміз. Қалған енді бір бөлімде айтатын әлгі ескертпеміз, қалған жасайтын тұжырымдамамыз оның енді соңында болар. Сондықтан бір жақсы істен бүгінде бастасақ дейміз. Оның бірі енді мынау өздеріңіз білесіздер, кеше облыстық газет берді. Әбікен бар ма? Аудандық газет, облыстық газеттен біздің Жаңақал ауданы насихаттаудан қалып барасыз. 70 жылдығыңыз болса да сізге біз әмшені айтуға тиістіміз. Облыстық газет сүгіреті мен Әбілқайырды осы аңыратып тұрып берді. Сіз енді не жүрді? Фотограф бар, қайда жүрді? Бетке суретіменен айқайлап беруге болады ғой. Одан артық жауырған үшін қандай қуаныш бар? Жеке машина ұтып алдым, машинасының нөмірін көрсеттім. Сондықтан енді біз аудандық газеттің мен зам редактор болуға қарадым осы кездері. Жарты гонорарымызды бересіз, тақырыбыңызды беріп отырмыз. Әрбір дүйсенбі күнін не жазу керек екенін айтып отырмыз. Сондықтан енді мына Әбілқайырдан бастайық. Өткен аптада мамырда, мамырдың 3-4 күні өткен республикалық айтыста біздің айтыскер ақынымыз, қазір облыстың бас айтыскер ақыны жеңіл автомашина жеңіп алып, оған 3-2-ден тұратын 22-2 деген болғы алып бердік. Нөмірімен кеше облыстық газет берді. Енді онан кейін өткен 16 мамыр күні Шиелі ауданында өткен Қалмақан Әбдіқадыровтың 100 жылдығына байланысты 1001 түнді аударған Қалмақан Әбдіқадыров 100 жылдығына байланысты өткен айтыскер, облыстың айтыскер ақындарының бәйгесінде біздің Әбілқайыр Сыздықов бас жүлдені Арғымақ ат жеңіп алды. Мамыл Қарқаралық Музейлер күніне арналған Музей 200 болашаққа мұрат облыстық
festivaller, müzeyler festivalinde ben sene katılıp Tunguş Astana tarihinden nominasiya diye bolgan Jaŋurgan Aulandık Tarihi Ölkötanım Müzeyi osu diplomamen marapаттала дейли. Жауынгерлік жан қиярлық ерлігі халқының мәңгілік есінде қалады.
Ауыл жылының алғашқы күндерінде басталған белсенділіктеріңіз менен ұйымшылдықтарыңызға ұрпақ тәрбиесінде қолдарыңызды жоғары табыстарға жеткізе берсін. Деніңізге саулық, отбасыңызға береке, байлық, ұзақ ғұмыр тілеймін деп аудан әкімі де мынандай алғыс хат.